Ал Израильде кезектен тыс өткен парламенттік сайлауда Биньямин Нетаньяху бастаған биліктегі Ликуд партиясы жеңіске жетті. Оппозициялық сионистік лагер партиясының көшбасшысы Ицхак Герцог қарсыласын жеңісімен құттықтап, Сошыл партияның Ликуд партиясына баламасы болып қала беретінін жеткізді. Сайлаушылардың 99,5% дауысына ие болған Нетаньяху партиясы парламенттегі 120 орынның 29-ына иелігетті. Ал сионистік лагер 24 орын алды. Енді Нетаньяху жаңа үкіметті 2 аптаның ішінде жасақтап алмақ.